Көкшетаудағы Бейбітшілік ауданы тұрғындарына жаңа жылдан бастап төгілмеген күл қоқысқа, яғни көрсетілмеген қызметке төлем келе бастады. Ауданға қоқыс жәшіктері қойылғанымен аралары 2 шақырымға жуы қоқыс апарып тастау үшін бірнеше шақырым жер жаяу жүруге тура келеді. Аудан тұрғындары қалалық әкімшілік, қалалық тұрғын үй шаруашылығы басшыларын шақырып арнайы жиын өткізді. Тұрғындар ТБО оператор қызметінен бас тартып, төлемді дереу тоқтатсын деп талап етіп отыр. Еркін Сейфуллиннің Бейбішілік мөлтекауданында тұрып жатқанына 12 жылдан асқан, айтуынша бұған дейін әр отбасы қоқыс мәселесін өздері шешіп келді. Кейбірі өз ауласына жәшік қойып, жинап өрттейді, болмаса арнайы көлік шақыртып төгеді. Мөлтекаудан таза, бейберекет шашылып жатқан қоқыс жоқ дейді ол. Шыққандай көшеде контейнерлер жоқ. Там контейнер қойыпты, мына шетке, ең шетке. Аралары почти 2 километр. Олай болмайды ғой. Біз олардың қызметтеріне мүлдем қарсымыз. Мында 4-5 үй ғана тұрмайды ғой. Кем дегенде 500-600 үй бар мында. Бейбітшілік мөлтекауданында қоқыс мәселесі бірінші рет көтеріліп жатқан жоқ. Бұған дейін желтоқсан айында халық жиналып, бас қосқанда қалалық әкімшілік тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандары келмеген, есесіне төлем түбіршегі кешікпей келді. Біздің жақтан ол шет жақ қой, жел олады, иттер жүреді, білесіз, бәрін тасиды, нетеді, ұшады. Енді мәселе солы орынды жақсылап істеп берсе бізге, қоршалған болса, қоқыс төгетін жәшіктің аузы жабылған болса, енді таза микрорайон біздің жақ. Жинайтын кісі болмаса, оны иттер шашып жатса, жел ұшырып жатса, самый лас аудан Бейбітшілік микрорайоны болады. Жаңа жылдың алғашқы күндерінде шығарылмаған қоқыс үшін бір кісіге 580 теңге, отбасына шамамен 4-5 мың теңгеден төлем келіп жатыр. Тұрғындар қалалық әкімшілік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы өкілдерін депутаттарды шақырып тағы да жиналды. Бір салысып шыбықсаған жоқ. Ал ақша не үшін аласың? Отказ берейік, бітті бітті. Отказ берейік. Мынау енді тұра тұрыңыз. Мынау начисление не қыламыз енді, осы начисление. Алпысаңыздар, это мен ештеңе төккен жоқпын. Вы еще только предлагаете, да? А уже нам счет пришел за мусор. Как понять это? 3-4 баласы бар, адамдар бар, семьясы бар, әке шешесі бар. 8 адам, например. 10 баласы бардар бар, ал. 580-ні санаңызшы айныға шығатын. Ойлайсыздар ма, не істеп жатқандарды? Бір сағатқа созылған жиында тараптар бір келісімге келе алмады. Бейбітшілік тұрғындарынан бастамашыл топ құрып, жақын арада ТБО оператор басшыларын шақыртып, әкімшілік өкілдері, қалалық мәслихат депутаттары бар, тағы да жиын өткізбек. Енді былай алсаң, сен жазғының условия жаса, күресін қорса, контейнер нормально қой, содан кейін оплата келсек. Осы дұрыс болады. Мақпалай Бабина, Медет Қайыркенов, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.